Енді курьерлер мен такси жүргізушілеріне де салық төлейтін күн туады. Қаржы министрлігі осылай деп ұйғарып еді. Биыл 1 шілдеден бастап арнай пилоттық жоба қосылады екен. Еркін жүріп, нәпақа тапқандар жеке кәсіпкер ретінде тіркелуге міндеттеледі. Олар сонда айлық табысының қанша пайызын төлеп отырады. Шымкенттегі курьер таксистердің ойы қандай? Әріптесім Айған Тұрысбек сұрап келді. Бекзат Диханбай – 1-ші курс студенті, болашақ программист. Түркиядағы оқуы онлайн режимге көшкен. Уақытын тиімді пайдалану үшін курьер болып жұмыс істейді. Курьер мамандық емес, уақытша кәсіп дейді ол. Яндекс компаниясымен жұмыс жасаймын. Яндекс компаниясынан где-то 15% істейді өздері за партнерство. Айына где-то 350-400 мың табамын, істегеніне байланысты. Пока мен енді курьер болып жұмыс істеп жүрмін, бұл емнен постоянный жұмыс емес қой. Пока диплом алғанша енді студент болғаннан кейін, студентский жұмыс болғаннан кейін особо қатты пайдасы жоқ деп ойлаймын. Себебі кейін өзім оқуым бітіргеннен кейін государственный жұмысқа кіремін, вот сол кездері енді керек болады деп ойлап отырмын. Алмақтың да салмағы бар. Елімізде 500 000-нан астам курьер мен такси жүргізушілері бар екен. Статистикаға сүйенсек, оның 4% ғана заңды түрде тіркелген. Сол санатта жеке кәсіпкер ретінде тіркеліп, жұмыс жасап жүрген мамандардың да салық режимі өзгереді. Жеке кәсіпкер ретінде тіркеліп, осыны істеп отырмыз. Осымен бала шағамды асырап, өзім пәтерде тұрамын. Пәтер мақсын төлеп отырмын. Айлығымнан 10% кетеді ғой. Енді медстраховкаға біз төлеп жатырмыз, бірақ неге поликлиникаға барсақ, бір ай очередке тұрамыз, шыны керек ол. А частный поликлиникаға барсақ, 20 минут, жарты сағатта тірлігіміз бітіп кетеді. Енді осыны нанын жеп отқаннан кейін үкіметке төлеп отырмыз. Үкіметтің налогы артты деп ойлаймын. Айына 1 000 000 табады деген курьер такси деген әңгімелер көбейіп кетті. Курьерлер мен такси қызметкерлері әлеуметтік төлемнен бөлек шетелдік платформаның комиссиясына табысының 1/4 бөлігін беріп отыруға мәжбүр. Тапқан табысымыз талан таражға түсті, дейді таксопарк иесі. Мәселені дұрыс деп шешім деп айта алмаймын, өйткені көп қарапайым халық бізде Яндекспен жұмыс жасап жүр. Қазіргі таңда ол жүргізушіге де и тапсырыс берушіге де ыңғайлы оқыған бұл платформа. Халық Яндексте жүргізушілерден салық талап етсе, Яндекспен тілдесіп шығып комиссиясын түсіріп берсе, ол әдемі болады еді. Ол жүргізушіге де жақсы болады еді. И содан кейін налог сұрай берсін 1%. Еркін қызметкерлердің ер көзінде. Қаржы министрлігінің ұстанымы осындай. Бұл жоба 2025 жылдан бастап нақты күшіне енбек. Әзірге жобаға қатысу міндетті емес. Ал жүзеге асқан жағдайда аталған сала қызметкерлері айлық табысының 1% мемлекетке беріп отырады. Мамандардың айтуынша, әзірге түсіндіру жұмыстары ғана жүргізілді. Такси жүргізушілер, курьерлер бойынша мен оған осы қолдауға қосылам, өйткені бұл жерде еңбекті қорғау және еңбек министрлігінің қолдауы отыр. Мысалы, салық төлемей таксистер мысалы жұмыс жасап жатыр. Олар енді сол тіркеліп салық төлесе, мынау халықтың, еліміздің қоғамына әйтеуір пайдасы тисе деген немен не оны мына 1 шілдеден бастап жаңағы салық төлеуге тіркелсін деп қарап отыр. Пилоттық жобаға қатысушылар үшін міндетті зейнетақы жарналары мен әлеуметтік аударымдарға салық төлеу жеке кәсіпкердің табысы болып саналады. Жобаға қатысуға ниет білдірушілер е-салық онлайн қосымшасы арқылы тіркеледі. Бірақ еркін жүріп 5-10 тиын тапқан қызметкерлердің басым бөлігі әзірге жобаға қатысуға құлық танытпай отыр. Айғаным Тұрысбек, Ролан Рүстемов, Алмас Данабекұлы, жаңалықтар.